Басымыздан өтіп жатқан жағдайлар, сынақтар, қиыншылықтар басқа біреудікімен тіпті салыстыруға да келмейді да. Біз болмайтын нәрседен үлкен нәрсе шығарып алып, өмірден түңіліп жүреміз да. Сынбау керексің, сен мықтысың. Басыңнан қанша қиыншылықтар өтті, қаншама сынақтар өтті, соның барлығына шыдап келе жатып, орта жолдан қайтқаның ол дұрыс емес. Мына өзіңнің өміріңе шүкіршілік ет. Басқа адамдар сенің өміріңе қарап қызығады, сенің тағдырыңа қарап қызығады. Мына сенің басыңдағы қиыншылықтар басқаларда керісінше, осы сынақ менде болса екен деп тілейді да. Өйткені олардың тағдыры сенікімен салыстыруға келмейді. Болмайтын ұсақ түйек нәрсеге бола қайғырма. Махаббат үшін, ақша үшін, болмайтын нәрселер үшін, бір жолың болмай қалды ма, болды деп никак қайғырма. Ең бастысы, Алладан үмітіңді үзбе. Алладан үмітіңді үзбесең, иншалла, барлығы жақсы.